Мені қысты, 2-3 күн бойы жөтеліп, қақырып, қағып тастай бердім, тастай бердім. 11 күн айтып отырмын, 11 күн мен жәндегі қара дақ тастадым, 2 дақ қара дақ. Оған дейін қатты қиналдыңыз, иә? Одан қиналдым. Қозғады, иә? Ұйықтай алмайтын деймін. Ұйықтай алмайтынмын мен. Мен ұйықтаған кезде мына столда бүйтіп ұйықтайтынмын, осылай ұйықтаймын, болды. Немесе кәдімгі не көрпелер қойып қоямын, көрпенің үстіне бүйтіп ұйықтаймын. Тоқтамай іштім дейсіз. Тоқтамастан іштім. Неше рет іштіңіз дыхательныйды бір күнде? Дыхательныйды 2 рет іштім. Азанда кешке. А шайды кәдімгі шай ішкен соң іше бердім, болды, күн әкеліп осыны іше бастағаннан тастадыңыз ба мыналарды, жоқ кейін тастадыңыз ба бұларды себуді? Ішіп болған кейін тастадым әрине. Жоқ, бірінші жоқ, ішіп жатқанда тастамай қолдандыңыз. Бұл ол кезде қолдандым, арасында қолдандым. Ішіп жүрдің, арасында қолданып жүрдіңіз, тастаған жоқ. Бірақ мынаны қолданған жоқпын, осы қолданған жоқпын. Мынаны қолдандым, міне осыны қолдандым. Мына екеуін қолдандым. Себебі маған сәл көмек керек болды да мына. Қатты. Бірден тастай алмадым да. Екінші ай ішкенде, екінші ай ішкенде мен тағы бәрін тастадым. Мынаны бәрін тастадым. Екінші ай ішкенде, екінші ай ішкенде мынаны тастадым. Это же вообще чудо ғой. Алланың уколға зависим болып қалған мен. Уколға. Күн ана эфирмен жәндегі нені салады, ана тамырдан салады постоянно. 7 күн укол саламын, 7 күн сау болып жүрмін. Қайтадан 7 күн қайтадан укол саламын, қайтадан 7 күн укол саламын. Сондай сондай. Аллаға шүкір, мың алға шүкір, иә. 22 жыл не деген укол дәрілерді алып жүрген адам 21 мың теңгелік 3 затпен емделіп отыр. Бұл Алланың берген, Алланың берген жіберген сізге көмегі, Аллаға шүкір. Әйтпесе не бір компанияға бардым, білем. Қазір мынау жәндегі бағана айтты ғой, атымен жәндегі не, мынау недегі айтып отыр. А? НБ ма? НБ жоқ, ана жәндегі бір нені айтты ғой. Жоқ. Жоқ. Медцентр болған, бара келетін. Және несі айтып кеткен. В общем, бәріне барғансыз. Тек бұл жерде 150 мың несін жәндегі аппаратына түсіп, жәндегі не көрдім, онда да болмады ғой, ешқандай. Барлық жерге көмек алдым. Аллаға шүкір, осы жердің үш өнімімен сіз жақсы. Врачтар шынын айтпайды екен, шынына келгенде. Шын, бос айтпайды екен шынын. Олар былай айтады, осы үйінше қаласың, осы үйінше боласың, болып жазылмайсың, ешқандай болмайды, ештеңе саған көмектеспейді дейді да. Көрдің бе? Мен соған жыным келеді де айтып. Сендер шын болса Алладан қорықсыңдаршы, өйтіп айтуға. Сендердің қолдарыңда емес қой деп айтамын да. Сол шығыста да дұрыс әкеліңіз, көрдіңіз бе? Сендердің қолдарыңда емес, ол Алланың қолында. Сәл болса маған бір поддержка берсеңдер, жазылсақ, сәл өзіңді поддержка келсе айтсаң болады ғой деп айттым сөйтіп. Сен олар бұл кезде жазылмайсың, осынша қаласың. Қазір енді өздері таңғалып жатқан шығар, а? Кеше врачыма бардым, сөйтсем айтады, осы мен дәрілерімнің жазылу жоқ дедім айналайын. Бетіне лақтырмайсың дәріні. Сендер мені нешеме құрттыңдар демейсің бе? Мен дәрімен жазылдым десем. Иә. Ал еще қарасаңшы, мен Жазсам 20 жылда бір мынаны жазбайсың деп. Иә, қазір Қазір сіз Ең 2 бірінші ай іштіңіз бе? А? 2 ай іштіңіз бе? 2 ай іштім. Апрель, май іштім, осы 2 ай. Қазір қайтадан тағы бір ай демалып, енді тағы бір шай алдым, шай ішіп жатырмын. Алла шипасын берсін. Енді бүгін жолдасыма не алайын дедім, сердечный алайын дедім де, мына сердечный.